Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабақта жаһандану жағдайында ұлттық музыка өнерін жаңа бағытта жаңғырту дұрыс па тақырыбында эссе жазамыз. Бүгінгі сабақта эссе құрылымы мен ойдың даму желісін сақтап жазуды үйренесіздер. Көтерілген мәселе бойынша екі жақты пікірді немесе жағдаятты талқылайсыз. Өз ойыңызды дәлелдеп аргументтік эссе жазасыз. Оқушылар, алдымен аргументтік эссенің қалай жазылатындығын біліп алайық. Аргументтік эссе көбінесе қарама қайшылық тудыратын тақырыптарда жазылады. Аргументтер қолдайтын себептермен бірге берілуі тиіс. Қарсы ойларды көрсету, немесе оларды жоққа шығару – бұл эссе типінің жалпы сипаттамасы. Аргументтік эссе жазуда мына мәселелерді басты назарда ұстаған жөн. Бірінші қадам – аргументтің болуы, яғни логикалық негіздемелер, мысалдар, зерттеулердің көмегі арқылы дәлелденген белгілі бір шешімнің болуы. Екінші қадам – аргументтік эссе даулы тақырыпқа жазылады. Басқаша айтқанда, қосыламын, немесе қарсымын деген сияқты дау тудырушы кейбір тезистерді қорғайды. Үшінші қадам – аргументтік эссенің мақсаты – аудиторияны белгілі бір көзқарасқа сендіру. Оқушылар, енді бірінші тапсырманы орындайық. Бірінші тапсырмада сіздерге екі мәтін беріледі. Жаһандану дәуіріндегі ұлттық музыка өнеріне қатысты айтылған пікірлерді теріп жазыңыздар. Бірінші мәтін. Шығыс халқы көбіне музыка саласында аспапты дамыту немесе шығарманы күрделендіруден көрі сол дүниелерді сол қалпында еш бұзбай өзгеріссіз қалдыруға бейім. Ал батыс елдерінде көбінде бір орында тұрмай үнемі даму үрдісі байқалады. Қазіргі батыс музыка тарихында аспапта, шығармада, жанрда дамудың бірнеше кезеңінен өтті. Соның әсерінен музыка саласы да бұрын-соңды болмаған жаңалықтармен елең еткізеді. Сонымен қатар музыкалық аспаптар да түрленіп дамып келеді. Оған қарапайым акустикалық гитара мен электронды гитараны мысалға келтіруге болады. Бұл өзгерістерді әлем жұртшылығы бірдей қабылдап, сол аспаптарды меңгеріп, батыстық шығармаларды ойнай бастады. Ал кей ұлттың өз аспаптары көнеріп, екінші сатыға түсіп қалды. Оқушылар, енді екінші мәтінмен таныс болайық. Қазақтың қобыз, домбыра, сыбызғы, сазсырнай және басқа да дәстүрлі музыкалық аспаптармен орындалатын туындылары цифрлық форматтағы ұлы даланың көрне сарындары жинағына топтастырылуда. Бұл бағыттағы жұмыстар дала фольклоры мен музыкасының мың жылы жобасы аясында жүзеге асырылады. Ұлы даланың фольклоры мен әуендері заманауи цифрлық форматта жаңа тыныс алып келеді. Бұл жобаларды жүзеге асыру үшін көшпенділердің бай мұрасын жүйелеуге қабілетті ғана емес, сондай-ақ оның өзектілігін арттыра алатын отандық және шетелдік кәсіби мамандарды тарту маңызды деген еді Қазақстанның тұңғыш президенті. Жаһандануға жұтылмай, ұлттық болмысымызды сақтау үшін бізге ұлттық өнер керек. Бұл бір. Екіншіден, қазақтың күйі не бір симфониялардан ешбір кем емес. Дәстүрлі ән-жырымыз әлем мәдениетінің айнымас бір бөлшегі. Оқушылар, осы екі мәтіннің ішінен бүгінгі тақырыпқа қатысты пікірлерді теріп жазыңыздар. Оқушылар, жауаптарыңыз дайын болса, экранға назар аударайық. Бірінші-екінші мәтіндерден алынған пікірлер. Қазіргі батыс музыка тарихында аспапта, шығармада, жанрда дамудың бірнеше кезеңінен өтті. Соның нәтижесінде музыка саласы бұрын-соңды болмаған жаңалықтармен елең еткізді. Екінші пікір. Сонымен қатар, музыкалық аспаптар да түрленіп, дамып келеді. Оған қарапайым акустикалық гитара мен электронды гитараны мысалға келтіруге болады. Үшінші пікір. Қазақтың қобыз, домбыра, сыбызғы, сазсырнай және басқа да дәстүрлі музыкалық аспаптармен орындалатын туындылары цифрлық форматтағы ұлы даланың
көне сарындар жинағына топтастырылуда. Төртінші таңдалып алынған пікір – дәстүрлі ән жырымыз әлем мәдениетінің айнымас бір бөлшегі. Оқушылар, сіздердің таңдаған пікірлеріңізде біздің жауаптарымызбен сәйкес келеді деп ойлаймын. Енді аргументтік эссенің үш түрімен таныс болайық. Аргументтік эссенің бірінші түрі – пікір эссе. Автор өз көзқарасын мысалдар, дәлелдер келтіріп, бірінші абзацта көрсетеді. Автор қарсы пікір білдіре алады, бірақ ол неге әлсіз, неге негізсіз екендігін түсіндіріп кетуі керек. Екінші түрі – мәселе және шешім. Мұнда автор белгілі бір мәселеге қатысты өз шешімдерін ұсынады. Үшінші түрі – қосыламын және қарсымын. Автор өз пікірін бірінші абзацта көрсетпейді, қарсы дәлелдерді немесе қайшылықты шешімдерді қарастыру керек. Неліктен әлсіз екендігін көрсетуі қажет. Автордың мақылдауы өз күшінде қалады. Оқушылар, енді эссенің бөлімдерімен таныс болайық. Эссенің үш бөлімі болады. Кіріспе бөлім, негізгі бөлім және қорытынды бөлім. Кіріспе бөлімде тақырыпты түсіну, тақырыптың өзектілігі, тезис бөлімшелері болады. Негізгі бөлімде тезиске қатысты пікір, аргумент, факт, анализ, абзацты қорытындылау бөлімшелері болады. Қорытынды бөлімде кіріспе бөлімдегі тезиске басқа сөйлеммен қайта оралу, яғни логикалық байланыс сақталады. Негізгі бөлім абзацтарының түйіні және эссені қорытындылаушы сөйлем. Оқушылар, эссе жазуда мына мәліметтерді басты назарда ұстаңыздар. Пікір – бұл сіздің аргумент. Негіздеме – бұл сіздің пікіріңіздің логикалық қолдауы және ол пікіріңізді күшейтеді. Енді келесі мәліметтерге назар аударыңыздар. Қарсы пікір – күрделі пікір эсседе қарсы пікір болуы мүмкін. Мұндай абзацта қарсы пікірді өзіңіздің негізгі сөйлем ретінде қолдануға болады. Мысалы, бірақ кейбір адамдар уақыт өте келе адамның қылықтарын дәл түсіретін машиналар ойлап табуы мүмкін деп санайды деген сияқты. Қолдаушы сөйлемдері, яғни дәлелдемелері бұл абзацта қарсы пікірді жоққа шығаруға арналған болуы мүмкін. Сол сияқты мәселенің шешімін ұсынатын эсседе нақты мәселеге немесе жағдайға қатысты мәселеге анализ жасалады. Күтілетін нәтижелер мен салдары мен қатар түрлі шешімдер ұсынылады. Автордың пікірін кіріспеде немесе қорытынды бөлімде айтып кетуге болады. Мәселе және шешім эссенің құрылымымен таныс болайық. Кіріспе бөлімінде жалпы пікір, белгілі ақпарат беріледі. Жалпы түсініктеме беріп, талқылау аргумент анық көрсетіліп тұру керек. Атауын өзгертіп жазу, перифраз жасап беруге болады. Автордың пікірі кіріспеде айтылып кетуі мүмкін. Негізгі бөлім. Пікір негіздеме, дәлелдеме, нақтылаулардан тұрады. Детальды абзацтар. Бірінші абзац – тақырыпқа қатысты мәселелерді анық белгілеп көрсету. Мәселенің салдары, одан шығатын зардаптар қандай екенін жазып кету керек. Бірінші-екінші абзац аз дегенде үш шешу жолын ұсынып шығатын нәтижеге болжам жасайды. Қорытынды бөлімде өз идеяларыңды қорытындылап, өз пікіріңді нақты білдіріп жазу. Келесі қосыламын және қарсымын эссенің құрылымымен таныс болайық. Бұл жерде кіріспе бөлімде жалпы пікір, белгілі ақпарат, яғни қосыламын. Жалпы түсініктеме беріп, талқылау аргумент анық көрсетіліп тұру керек. Атауын өзгертіп жазу, перифраз жасап беруге болады. Қысқаша кілт анықтамалар беруге болады. Әсіресе тақырыпта техникалық терминдер болса, мысалы нанотехнология немесе биоалуан түрлілік сияқты. Жалпы ақпарат осы жерде айтылып кету керек. Негізгі бөлімде
пікір, негіздеме, дәлел, фактілер, мысалдар, нақтылаулар болуы мүмкін. Детальды абзацтар. Бірінші-екінші абзацта қосыламын аргументтері, негіздемелер мен дәлелдер, мысалдар келтіру керек. Бірінші-екінші абзацта қарсымын аргументтері, контраргументтер, негіздемелер және дәлелдер. Мұнда да мысалдар келтіру керек. Қорытынды бөлімде қорытынды айтылады. Яғни барлық пікірлерді бір-екі сөйлеммен қорытындылау керек. Өз пікіріңізді білдіріңіз. Оқушылар, енді аргументтік эссе жазуға кірсейік. Жаһандану жағдайында ұлттық музыка өнерін жаңа бағытта жаңғырту дұрыс па тақырыбын алайық. Кіріспе бөлім тақырыпты түсінумен басталады. Соңғы 1-2 ғасырдағы ғылыми ақпараттың прогресі адамзат өмірінде бұрын-соңды болмаған әлемдік жақындасуды, яғни жаһандану қозғалысын дүниеге алып келді. Жаһандану мемлекеттердің экономикасына ғана емес, адамдардың ішкі дүниесіне, ақыл парасатына, ұлттық болмысын белуге дейін қол жеткізді. Ол тіпті үйреншікті жағдайға айналып барады. Екінші, тақырыптың өзектілігін жазуымыз керек. Бұл алапат өзгеріс әлемдік музыка өнеріне де өз ықпалын тигізіп келеді. Ол өзгеріс қазақтың ұлттық музыка өнерінен де байқалып отыр. Енді тезис жазылуы керек. Осыған байланысты жаһандану кезеңінде ұлттық музыка өнері жаңа бағытта жаңарып, жаңғырып жатса, бұл өз кезегінде әлемдік дамуға, көркемдікке әкеледі. Эссенің негізгі бөлімі тезиске қатысты пікірмен басталады. Жаһандануға төтеп беріп, әлемдік өзгерістердің жағымды тұстарын сіңіре отырып, өзіндік нақышты жоғалтпай, жаңа үлгіде, жаңа бағытта дамыған өнер өміршең болады. Енді осы пікірімізге аргумент пен факт келтірейік. Оның бір дәлелі ретінде қазіргі батыс музыка тарихында аспапта, шығармада, жанрда дамудың бірнеше кезеңінен өткен. Соның әсерінен музыка саласы да бұрын-соңды болмаған жаңалықтармен елең еткізуде. Бұл өзгерістерді әлем жұртшылығы бірдей қабылдап, сол аспаптарды меңгеруге асығуда. Сол сияқты біздің елімізде де ұлттық музыка өнерінде жаңашылдықтар белең алып келеді. Оған дәлел ұлы даланың фольклоры мен әуендері жобасының заманауи цифрлық форматта жаңа тыныс алуы. Енді анализ жасайық. Міне, осы сияқты жаһандануға байланысты ұлттық музыка өнеріне енген өзгерістер қазақ халқының ұлттық музыкасының бай мұрасын жаһандану кезеңінде жаңа форматқа енгізіп, оның әлемге танылуын арттыра түседі. Енді абзацты қорытындылайық. Осыған орай дәстүрлі ән-жырымыз әлем мәдениетінің айнымас бір бөлшегіне айналуы үшін, жаһандануға жұтылмай, ұлттық болмысымызды сақтап дамуы үшін бізге ұлттық музыканы жаңа бағытта жаңғыртып тұрған жөн. Қорытынды бөлімде кіріспе бөлімдегі тезиске басқа сөйлеммен қайта ораламыз және логикалық байланыстың болуын қатаң қадағалаймыз. Расында қазақтың дәстүрлі ән күй өнері әлем деңгейінде насихаттауға лайық туындылар. Енді негізгі бөлім абзацтарының түйінін жазайық. Жаңа бағытта жаңғырған ұлттық өнеріміз өз тыңдаушысына жаңа серпін сыйлап, әлемнің қай тұсынан болса да өз тыңдаушысын табатыны анық. Енді эссені қорытындылаушы сөйлем. Ұлттық музыка өнерінің жаһандану дәуірінде де жаңа бағытта жаңғырып келе жатқаны халқымыздың бай мұрасының өміршеңдігін дәлелдей түскендей. Оқушылар, мінекей аргументтік эссені жазып шықтық. Бұл жерде ескере кететін жай, сіздерге эссені үйрету үшін бөліктерді атап көрсеттік. Ал эсседе бұл бөліктердің болуы шарт емес. Және сөйлемдердің ой жағынан байланысуына қатаң мән беру керек. Сонымен бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Бүгін сіздер эссе құрылымы мен ойдың даму желісін сақтап жазуды үйрендіңіздер. Тақырыпта көтерілген мәселе бойынша екі жақты пікірді немесе жағдаятты талқыладыңыздар. Өз ойларыңызды дәлелдеп, аргументтік эссе жазуды меңгердіңіздер. Оқушылар, осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.
Здравствуйте, ребята! Мы продолжаем изучение раздела «Культура народов мира». Сегодня мы с вами обсудим тему «Малой Родины» в повести Валентина Распутина «Прощание с матерой». Вы узнаете о творческом и жизненном пути писателя, о содержании и основной мысли повести, определите необходимую информацию, сделайте соответствующие выводы, используйте разные части речи в соответствующих формах. Предлагаю начать наш урок со сказки о родном крае. Нет человеку ничего дороже места, где он родился, края, где он вырос, неба, под которым он жил. Да и не только человек, звери и птицы, все живое под солнцем тоскует по родной земле. Давным-давно привезли китайскому императору в подарок необыкновенную птицу. Она пела так, что солнце замедляло свой ход, заслушиваясь ее песней. Приказал император сделать для птицы золотую клетку, кормить ее из императорской кухни. Все было сделано согласно приказу грозного повелителя. Каждое утро император ждал пения птицы, но она молчала. «Чего же теперь ей не достает?» – думал император. «Разве ей плохо у меня? А чего же она не поет?» Император пригласил всех своих мудрецов, чтобы выслушать их высокоученые суждения. Их советы не помогли. Тогда император приказал привести пленного мудреца. «Если ты нам дашь хороший совет, и птица запоет, получишь свободу», — сказал ему император. Неделю думал пленный мудрец и доложил: «Возите птицу по стране, может быть, запоет». 3 года кочевал император с птицей по своим владениям. Наконец достигли они одного болотца. Вокруг него рос чахлый кустарник, а дальше простирались унылые желтые пески. Смрадные испарения поднимались из болот, роем летела назойливая мошкара. Поставили караульного, и все легли спать. Когда загорелась на небе утренняя заря, птица вдруг встрепенулась, расправила крылья и начала петь хрустальным голоском звонкую песню. «Вот откуда наша птица, это ее родной край», – задумчиво промолвил император и вспомнил свой несравненный Пекин, где он не был 3 года. «Откройте дверцы клетки и выпустите птицу», – повелел он. И тогда запели все птицы 1000 песен хвалы родному краю, 1001 песню хвалы свободе. Вот что значит родная земля и свобода. Петь можно лишь там, где ты обрел жизнь. Ребята, прокомментируйте свои впечатления от притчи, заполнив 3-частный дневник. Ваши ответы могут быть такими. Знаю. Птица в золотой клетке – известный персонаж, знакомый по русским народным сказкам. Узнал. Милосердный поступок императора, свидетельствующий о его добром сердце. Чему учит? Хорошо только на родной земле, какой бы она ни была. Хорошо, ребята. Ваши ответы звучат в унисон со словами эпиграфа. Валентин Григорьевич Распутин писал: «Четыре подпорки у человека в жизни – дом с семьей, работа, люди и земля, на которой стоит твой дом». Познакомимся с жизнью и творчеством писателя. Валентин Григорьевич Распутин, годы жизни 1937-2015, родился в крестьянской семье. Детство Валентин провел в деревне Аталанка, Усть-Удинский район, Иркутская область. Закончив местную начальную школу, он вынужден был один уехать за 50 километров от дома, где находилась средняя школа. Об этом периоде впоследствии будет создан знаменитый рассказ «Уроки французского». После школы поступил на историко-филологический факультет Иркутского государственного университета. В студенческие годы он стал внештатным корреспондентом молодежной газеты. Окончив университет в 1959 году, Распутин несколько лет работал в газетах Иркутска и Красноярска. С 1966 года Распутин – профессиональный литератор. В полную силу талант писателя раскрылся в повести «Последний срок», заявив о зрелости и самобытности автора. Затем последовали рассказ «Уроки французского», повести «Живи и помни» и «Прощание с матерой». В последние годы писатель много времени и сил отдает общественной и публицистической деятельности, не прерывая творчество. В Иркутске Распутин содействует изданию православно-патриотической газеты «Литературный Иркутск», входит в совет литературного журнала «Сибирь». У каждого человека есть своя маленькая родина,
тот кусочек земли, который остается на вечную память в сердце человека. Такой кусочек есть и у Распутина. Это родная его деревня Аталанка, которую писатель воплотил в повести «Прощание с матерой». Матера – это и остров, и одноименная деревня. 300 лет обживали этот уголок земли русские крестьяне. Неторопливо, без спешки идет жизнь на этом острове. И за те 300 с лишним лет многих людей сделала счастливыми матера. Всех принимала она. Всем становилась матерью и заботливо вскармливала детей своих. И дети отвечали ей любовью. Но уходит матера, уходит и душа этого мира. Но однажды случилось печальное событие не только для жителей деревеньки, но и для самой матеры. Надумали построить на реке мощную электростанцию. И всю деревню надо было переселять в новый поселок на берегу Ангары. Какое же это горе для стариков. Прожив всю жизнь в родной матере, теперь им нужно покидать свою родину, оставить все то, с чем они жили столько лет. Ключевые слова и словосочетания урока. Малая родина, дом, матера. Определим значение словосочетания «малая родина». Это местность, где ты родился и вырос. Место, где проходил или проходит определенный этап жизни человека. Ребята, прочитайте в учебнике 20 главу повести и заполните таблицу синтез. Ваши ответы могут быть такими. Ключевые слова «прощание» – это расставание, это значит проститься с кем-либо, покинуть что-нибудь, расстаться. Выписки из текста. От пихты тотчас повеяло печальным курением последнего прощания. Матера. Толкование. Остров и одноименная деревня. Выписки из текста. Только они и оставались в матере, все остальные съехали. Ребята, выполните дифференцированное задание, ответив на вопросы по тексту. Выберите вопрос одного из уровней и дайте на него ответ. А теперь правильные ответы. Вопросы уровня А. Сколько жителей матеры осталось в деревне? Деревня осталась 5 человек. 3 старухи, парнишка и богодул. Что взяла с собой старуха? Она взяла с собой сундук из фанеры. Вопросы уровня Б. Как решила поступить Дарья с избой? Она решила проститься с ней и сжечь. О чем вы думали, когда читали эпизод прощания бабки Дарьи с избой? Дарья обращается с избой как с живым существом. Думаю, что такое возможно только когда человек живет на земле. Вопрос уровня С. Какой смысл вкладывает Распутин в понятие «дом»? Дом – место, куда хочется вернуться. Когда долго живешь в одном доме, он становится одушевленным. Составьте ассоциативный куст со словом «дом». Из 7-8 слов это могут быть имена существительные и имена прилагательные. Ваши ответы могут быть такими. Дом – это жилище, семья, дети, любовь, счастье, малая родина, забота, душа. Следующее задание. Прочитайте в учебнике и хрестоматии главы повести и составьте портрет героя на выбор. Напоминаю структуру портрета героя. Фамилия, имя, отчество, возраст, характер, особые приметы во внешности, особые приметы в характере, место героя в произведении. Если главная роль, то почему? Если второстепенная, то почему? Ваши ответы могут быть такими. Портрет героя Пенигиной Дарьи Васильевны. Ей за 80 лет. Она решительная, волевая, сильная. Высокая и поджарая. Дарья Васильевна упрямая, всегда говорит правду и того же требует от других. Дарья – главная героиня повести «Прощание с матерой», потому что она занимает центральное место в повести. Ее смертью заканчивается произведение. Дарья Васильевна мудрая, всегда собирает вокруг себя стариков.
учит своих взрослых детей мудрости жизни. На этапе рефлексии предлагаю использовать прием акрослова. Прокомментируйте урок по буквам слова «матера». Ваши ответы могут быть такими. М. Матерью стала матера для многих поколений, живших в ней. А. Ангара, Аталанка, родные места для Распутина. Т. Тема малой родины. Е. Единства нет в поколениях островитян. Р. Разрушился привычный для стариков мир. А. Автор придает большое значение малой родине. На этом наш урок подошел к концу. Сегодня вы узнали о творческом и жизненном пути Распутина, узнали о содержании и основной мысли повести «Прощание с матерой», определили необходимую информацию, сделали соответствующие выводы, использовали части речи в соответствующих формах. Уверена, что урок вам пошел на пользу. До встречи на следующем уроке. Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – комбинаториканың негізгі ұғымдары мен ережелері. Бүгінгі сабақта қайталанбайтын орналастыру, алмастыру және теру анықтамаларын білесіз. Қайталанбайтын орналастыру, алмастыру және теру сандарын есептеу үшін комбинаторика формулаларын қолдануды үйренесіз. Балалар экранға назар аударып, келесі есептердің мәтінін оқып шығайық. Енді осы мәтінді оқу арқылы әрқайсын жеке-жеке шығарамыз. Ол үшін комбинаторика формулаларын ажырата білу алгоритміне назар аударыңыздар. Демек, есептің берілуінде элементтердің орналасу реттілігі маңызды ма деген сұраққа жауап іздейміз. Егер маңызды болмаса, онда біз теруді пайдаланамыз. Ал егер элементтердің орналасу реттілігі маңызды болса, онда тағы да бізде сұрақ туындайды. Элементтер орын санына сәйкес келе ме? Яғни сәйкес келуі қажет пе? Егер ол қажет болса, демек алмастыру формуласын пайдаланамыз. Ал егер де орналасу, яғни элементтердің орын алмастыруда санына сәйкес келмесе, онда біз орналастыруды пайдаланамыз. Олай болса, қайтадан есебімізге көшейік. Бірінші есепте, неше тәсілмен 5 оқушының екеуі асханада кезектің бастапқы 2 орнында тұра алады дейді. Ал, сұрақтарға жауап іздейік. Орналасу реттілігі маңызды ма? Әрине, маңызды. Және келесі шешімге назар аударамыз. Демек, бұл есеп алмастыру тәсіліне келеді екен. Олай болса, қайталанбайтын алмастыру формуласын қолданар арқылы есепті шешейік. Алмастыру 5-тен 2-міз тең болады формуласын орнына қоятын болсақ, 5 факториал бөлінген 5 азайтылған 2 факториалға. Ол тең, алмында 5 факториал бөлімінде 3 факториал болды. Енді бұл есепті шығару үшін факториалдың керек маңыздысын еске түсіру арқылы келесі түрде жаза аламыз. Яғни 5 факториалды жаза аламыз біз. 3 факториал көбейтілген 4, көбейтілген 5 деп. Бөлімінде 3 факториал қалады. Алымымен бөліміндегі 3 факториалдар қысқартылып, келесі көбейткіштер қалады екен. Демек 4 мен 5-тің көбейтіндісі. Оның нәтижесі 20. Демек асханада 5 оқушыны 2-ден 20 тәсіл арқылы орналастыра алады екеміз. Келесі есепке назар аударыңыздар. Неше тәсілмен 5 оқушыдан 2 оқушыны асханада кезекшілікке таңдауға болады? Яғни бұл жерде бізге олардың орналастыру реті маңызды емес. Ол жерде біз және таңдаймыз. Демек, бұл жерде қайталанбайтын теруді пайдаланамыз. Сонда 5-тен 2 теруіміз
тең болады, формуласын орна алып барып қоятын болсақ, алымында 5 факториал, бөлімінде 2 факториал көбейтілген, 5 азайтылған 2 факториал. Тең алымындағы 5 факториалда келесі түрде жазаламыз. 3 факториал көбейтілген 4, көбейтілген 5. Бөлімінде бізде 2 факториал көбейтілген 3 факториал қалды. Алымындағы 3 факториал мен бөліміндегі 3 факториал қысқарып, келесі түрде жазалық. Сонда алымында 4 пен 5-тің көбейтіндісі бөліміндегі 2 факториалды 1 көбейту 2 деп жазамыз. Сонда бізде алымындағы 4 пен бөліміндегі 2 қысқарады, нәтижесінде 2 мен 5-тің көбейтіндісі қалады. Сонда есептің жауабы 10. Сонда бізде асханада 5 оқушыдан, кезекшілікке 2 оқушыдан 10 тәсіл арқылы таңдау жүргізе алады екеміз. Соңғы есепке назар аударайық. Неше тәсілмен 5 оқушы асханада кезекте тұра алады? Яғни орналасу реті маңызды емес, бірақ та ішінде құрамындағы сандар сақталу керек. Я? Сонда бізде бұл алмастыруға келеді екен. Формуласын қолдану арқылы есепті шешуді жалғастырайық. Сонда P 5 тең ол 5 факториалға. Ал 5 факториал дегеніміз ол натурал сандардың тізбектей көбейтіндісі. Я? Сол секілді, яғни 5-ті 1-ден 5-ке дейінгі сандардың көбейтеміз. Нәтижесінден 120 деген сандаламыз. Яғни асханада 5 оқушыдан кезекке 120 тәсіл арқылы алмастыра алады екеміз. Келесі балалар біз қайталанбайтын терулердің кейбір қасиеттерін көрсетейік. Бірінші, n-нан 0 теруіміз, n-нан n терудің нәтижесі 1-ге тең. Мысал арқылы көрсетейік. Демек, 5-тен 0 теруі 5-тен 5 теруге тең болу керек. Бірінші, теңдіктің сол жағын терудің формуласын қолдану арқылы шығарайық. Сонда 5-тен 0 теру тең, ол 5 факториал бөлінген 0 факториал көбейтілген 5 азайтылған 0 факториал. Алымында 5 факториал, бөліміндегі 0 факториал ол білесіздер 1-ге тең, ал 5 азайтылған 0 факториал ол 5 факториалға тең. Алымындағы 5 факториал мен бөліміндегі 5 факториал қысқарып, нәтижесінде 1 шықты. Енді теңдіктің оң жағын 1 шығатынын көрсетейік. Сонда 5-тен 5 теруіміз тең, ол алымында 5 факториал, бөлімінде 5 факториал көбейтілген 5 азайтылған 5 факториал. Тең алымында 5 факториалымыз қалды, бөліміндегі 5 факториал көбейтілген, 5-тен 5 талсаңыздар 0, 0 факториал ол 1-ге тең. Нәтижесінде бізде 5 факториал бөлінген 5 факториал қалды. Ол тең 1-ге. Міне, теңдіктің оң жағы мен сол жағының 1 екеніне көзіміз жеткіздік. Келесі қасиеті ол n-нан k теруіміз, n-нан n-k теруіне тең екен. Демек, оны тағы да мысал арқылы көрсетейік. 7-ден 3 теруіміз 7-ден 4 теруіне тең екен. Әрине, бұл жерде қайтадан біз сол жағын шығарып алайық. Демек, 7-ден 3 теру тең, ол қайталанбайтын терудің формуласына алып барып қоямыз. Нәтижесінде бізде 7 факториал бөлінген 3 факториал көбейтілген 7 азайтылған 3 факториал болды. Тең есеп шығарып жалғастырсақ, 7 факториал бөлінген 3 факториал көбейтілген 4 факториалға. Тағы да факториалдың тағы да келесі жазбасын еске түсіріп, орнына алып барып қоямыз. Сонда алымында 4 факториал көбейтілген 5, көбейтілген 6, көбейтілген 7. Бөлімінде 4 факториал көбейтілген 1, көбейтілген 2, көбейтілген 3, яғни 1 мен 3-ке дейінгі сандардың көбейтіндісі ол 3 факториалды жазбасы түрде жаздық, я, көбейтінді түрінде. Нәтижесінде бізде 4 факториалдар қысқарады. Алымындағы 6 мен бөліміндегі 3 көбейткіштің мәні екеуі 6 екен шығып қысқарып кетеді. Сонда алымында 5 пен 7-нің көбейтіндісі қалды. Оның нәтижесі 35-ке. Енді теңдіктің оң жағын тағы да 35 шығатынын көрсетейік. Сонда 7-ден 4 теру тең, формуланы алып барып орнына қоямыз. Нәтижесінде бізде алымында 7 факториал, бөлімінде 4 факториал, көбейтілген 3 факториал қалды. Ол тең 4 факториал көбейтілген 5, көбейтілген 6, көбейтілген 7. Бөлімінде 4 факториал және 3 факториалды келесі түрде жазатын болсақ, ол 1 көбейту 2, көбейтілген 3.
Алымындағы факторы, 4 факториал мен бөліміндегі 4 факториал қысқарады. Және көбейткіштерден орта көбейткіштер қысқарады. Нәтижесінде бізде 35 қалды. Қарасаңыздар, теңдіктің оң жақтары тең болып шықты. Сонда келесі қасиетіміз орындалатына көз жеткіздік. Келесі қасиеті N-нан K теруі, N-1-ден K-1 теруі мен N-1-ден K теруінің қосындысына тең. Мысал. 7-ден 3 теруі мен 7-ден 4 теруінің қосындысы 8-ден 4 теруіне тең екендігін көрсетейік. Теңдіктің оң жағын алдыменен шығарамыз. Демек, терудің формуласы арқылы 7-ден 3 теру мен 7-ден 4 теруді келесі түрде жазып аламыз. Тең 7 факториал бөлімінде 3 факториал, 7 мен 3-тің айырымынан 4 факториал қалды. Қосылған 7 факториал бөлінген 4 факториал көбейтілген 7-ден 4-тің айырымының нәтижесінде 3 факториал қалды. Ол тең есепті шығаруды жалғастырсақ, тағы да біз факториалдың қасиетін қолдану арқылы келесі түрде жазаламыз. Демек 4 факториал көбейтілген 5, көбейтілген 6, көбейтілген 7 бөлімінде 3 факториал мен 4 факториалдың көбейтіндісі. Қосу келесі бөлшектің алымындағы 7 факториалды келесі түрде жазып аламыз. 4 факториал көбейтілген 5, көбейтілген 6, көбейтілген 7 бөліміндегі 4 факториал мен 3 факториалдың көбейтінісін қайтадан жазамыз. Нәтижесінде бірінші бөлшектен 4 факториал мен 4 факториал қысқарады. 5, 6, 7-нің көбейтіндісі 3 факториалды тағы да жазбасын ашып жазамыз. Көбейтіндісін келесі бөлшекте тағы да бізде 4 факториал мен 4 факториал қысқарады. Нәтижесінде алымында 5, 6, 7-нің көбейтіндісі болады. Бөлімінде 3 факториалды келесі түрде жазамыз. Есепті шығаруды жалғастырсақ, бірінші бөлшектегі 6 мен бөлшектің бөліміндегі көбейтіндінің мәніндегі 6 қысқарады. Екінші бөлшекте де дәл солай 6-лар қысқарады. Нәтижесінде бірінші бөлшектен 35 шықты, екінші бөлшектен 35 шығады. Екеуінің қосындысы 70 болды. Енді келесі теңдіктің оң жағын 70 шығатынына көз жеткізейік. Демек, 8-ден 4 теруіміз тең, ол терудің формуласы арқылы келесі түрде жазып аламыз. Енді алымындағы 8 факториалды келесі түрде жазамыз. Яғни 4 факториал көбейтілген 5, көбейтілген 6, көбейтілген 7, көбейтілген 8. Бөлімінде 4 факториал, 8-ден 4 азайтсақ 4 факториал, ал 4 факториалды келесі түрде жазамыз. Нәтижесінде бізде алымындағы 4 пен бөліміндегі 4 факториалдар қысқарады. Және мына жерде 2 мен 1, 2, 3-тің көбейтіндісі 6 болады, алымындағы 6 мен қысқартамыз. 4 пен 8 қысқарады, алымында 2 қалады. Сонда 5 пен 7-нің көбейтіндісі 35, және мына жерде 2 болды. Оның көбейтіндісі 70 шықты. Қарасаңыздар, 2 теңдіктің 2 жағында 70 шығады екен. Келесі қасиеті ол n-нан 0 теруі, қосылған n-нан 1 теруі, қосылған тағы сол секілді, қосылған n-нан n терулерінің қосындысы ол 2-нің n дәрежесіне тең екен. Енді балалар бірнеше тапсырманы бірге орындайық. Келесі берілген өрнектерді есептеңіз дейді. Алдыменен бірінші өрнекті есептейік. Демек, қарап отырсаңыздар, барлығында біз алмастыру тәсілін қолданамыз. Яғни алмастырудағы формуланы қолдану арқылы есепті шығарамыз. Демек, P9-да ол 9 факториал, бөлінген P7-де ол 7 факториал. Азайтылған P7-нің орнында 7 факториал, P5-тің орнында 5 факториал. Тең келесі түрде алымдарын тағы да жазамыз. Сонда 7 факториал көбейтілген 8, көбейтілген 9, бөлінген 7 факториал. Азайтылған келесі 7 факториалдың орнында біз 5 факториал, көбейтілген 6, көбейтілген 7 түрде жазамыз, бөлімінде 5 факториал. Тең, бірінші бөлшекте 7 факториал мен 7 факториал қысқарады, 8 бен 9-дың көбейтіндісі қалды. Оның көбейтіндісі ол 72-ге тең. Келесі бөлшекте 5 факториал мен 5 факториал қысқарады дағына 6 мен 7-нің көбейтіндісі қалады. Ал олардың нәтижесі 42-ге тең. Сонда бірінші бөлшектен 72 шықты, екінші бөлшектен 42 шықты. Екеуінің айырмасының мәні 30-ға тең екен. Келесі берілген өрнекті есептейік. Демек, құрамына қарасаңыздар, біз алмастыру, орналастыру, теру формулаларын барлығын қолданады екеміз. Яғни, берілген өрнекте барлығын формула арқылы жазып шығайық.
Сонда алымында 14 факториал бөлімінде 14 факториал бөлінген 14 азайтылған 10 факториалға. Бөлу келесі 6-дан 5 терудің орнында 6 факториал бөлінген 5 факториал көбейтілген 6 азайтылған 5 факториалға. Ал 11-ден 11 теруіміз ол әрине бізде бірге тең екен. Тең нәтижесінде бізде бірінші бөлшекте бөлшектің бөліміндегі 14-тен азайтылған 10 факториал менен мына бөлімді ауысып кететтаны, сонда нәтижесінде 14 факториал көбейтілген 4 факториал қалды. Бөлімінде 14 факториал қалады. Келесі бөлшектерді бөлу ережесі бойынша көбейту арқылы орнын алмастырамыз. Яғни алымында бізде 5 факториал, бөлімінде 6 факториал болады. Тең келесі түрде шығарамыз. Сонда 14 факториалда 14 факториал қысқарып кетеді. Алымында 4 факториал қалды, оны 5 факториалға көбейтсек, 4 пен 5 факториалдардың көбейтіндісі қалды. Ал бөлімінде 5 факториал көбейтілген 6 факториал болады екен. Тең, мына жерде бізде 5 факториалдар қысқарды, сонда бізде алымында 4 факториал қалды, оның нәтижесі 24 болады, бөлімінде 6 қалды. 24-ті 6-ға бөлетін болсақ, ол бізде 4-ті береді екен. Сонда есептің жауабында бірінші өрнектен 30 шықты, екінші өрнектен 4 шығады екен. Бүгінгі сабақта қайталанбайтын теру, орналастыру, алмастыру анықтамаларын білдіңіздер, және оны есептеу формулаларын меңгердіңіздер. Сабағымыз аяқталды, сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы минералды ресурстарды өңдеу орталықтары. Бүгінгі сабақта Қазақстанның минералды ресурстарын өңдеудің басты орталықтарын картадан көрсетіп сипаттаймыз. Қазақстандағы ең басты пайдалы қазбалардың бірі мұнай. Енді мұнайды өңдеуден бастайық. Мұнайды жалпы теміржол арқылы цистернада, Каспий теңізі арқылы танкерлермен тасымалдайды. Бірақ негізгі тасымалдау құбыр жолы арқылы жүргізіледі. Тасымалданған, жеткізілген мұнайды мұнай өңдейтін зауыттарға әкелінеді. Бұл жерде олар өңделіп, одан бензин, керосин, жанар жағармай, майлайтын гудрон және сұйытылған газ алынады. Осыдан алынған өнімді көлікке, электр қуаты өндірісіне, тұрғын үйді жылытуда, ауыл шаруашылығында, жол жөндеуде және өнеркәсіпте пайдаланылады. Ал осы мұнай өңдеу зауытынан алынған өнімнің екінші бөлігін көмір сутекті газ, яғни пропан, бутан, нафта және газ ойылды бұл мұнай химия зауытында өңдейді. Одан пластмасса, синтетикалық талшық, каучук, лак, бояулар, еріткіштер, жарылғыш заттар және улы химикаттар алынады. Сондай-ақ еліміздің мұнайын бұл Европа, Ресей, ақш елдеріне экспорттайды. Жалпы мұнайдың негізгі екі түрі болады. Ол жеңіл және де ауыр майлы парафинді. Жеңіл бұдан бензин, керосин алынады. Ал ауыр майлы парафинді мұнайдан өнімнің барлық түрін алуға болады екен. Жалпы мұнайды қайта өңдеу кезінде бензин, керосин, дизельдік отын және де химиялық өнімдер алынады. Ал оның қалдықтарынан мазут, қарамай және де химия өнеркәсібіне қажетті шикізаттар алынады. Мұнай және газ бұл Қазақстандағы отын өнеркәсібінің ең басты салалары болып саналады. Қазақстанда мұнайды өңдеудің үш ірі орталығы бар. Оларды атап кететін болсақ, Атырау, Шымкент және Павлодар қалаларында.
Сондай-ақ, мұнай өңдеудің кіші мұнай өңдеу орталығы бар. Ол Қазақстанның батыс бөлігінде орналасқан Қарашығанақ. Газ өндіру және өңдеу де Қазақстанның батыс бөлігінде шоғырланған. Газды өңдеудің ірі орталықтары олар Жаңа өзен, теңіз, Жаңа жол және Қарашығанақ. Енді басты отынның түрі көмірге тоқталатын болсақ, жалпы көмірді пайдалану. Көмірді екі түрлі әдіспен өндіреді. Яғни, олар жер асты шахталық әдіс және де жер үсті ашық әдіспен өндіріледі. Өндірілген кенді энергетикалық және кокстелген ретінде пайдаланылады. Энергетикалық отынды бұлар электроқуатын өндіруде, үйді жылытуда және де өнеркәсіпте пайдаланады. Кокстелген көмір бұл байыту фабрикаларында олардан концентрат алынады. Алынған концентратты кокстейтін химия зауытында өңдейді. Одан азот тыңайтқышы, бензол, фенол, шайыр және тас көмір алынады. Сондай-ақ кокс, яғни технологиялық отын алынады. Коксты қара және түсті металлургияда пайдаланады. Жалпы еліміздің экономикасы металл өндірісінсіз дамый алмайды. Яғни Қазақстанда жалпы металл өндірісі Ұлы Отан соғысынан кейін жолға қойылды. Жалпы кенді пайдалы қазбалардың ішінде бұл қара металдар және түсті металдар болып бөлінеді. Қара металдардың ең бастысы бұл темір, ал түсті металдарды атап кететін болсақ, мысалы, алюминий, алтын, қорғасын және тағы басқалары. Ал бұларды өңдейді қара және түсті металлургияда. Енді жалпы қара металлургия кәсіпорындарының түрлеріне тоқталып кетсек, оның негізгі үш түрі бар. Олар толық циклды металлургиялық заводтар, толық емес циклды кәсіпорындар және де қайта өңдеу заводтары болып бөлінеді. Енді металлургиялық өндірістің кезеңдеріне тоқталып кетсек, жалпы бірінші карьерлерде кен өндіріледі, оны байытады, темірлік цехта шойынды балқытады, болат құю цехында болатты балқытады, ал соңында металл прокат цехында прокат өнімі шығарылады. Енді толық емес циклды зауыт бұл жерде кенді өндіріп, оны байыту процесі жүргізіледі. Қайта өңдеу зауытында бұл жерде шойын, болат және дайын өнім прокат алынады. Ал толық циклды металлургия комбинатында, яғни металлургиялық өндірістің барлық кезеңдері жүргізіледі. Ол жерде кенді өндіруден дайын өнімге дейінгі барлық процесс қамтамасыз етіледі. Енді жалпы металлургия комбинаттарына тоқталып кететін болсақ, Қазақстандағы ең ірі толық циклды қара металлургия комбинаты бұл Теміртау қаласында орналасқан. Бұл комбинаттың орналасуының басты принципі, яғни Қарағанды көмір алабына жақын орналасуы. Бұған шикізат Қостанай облысындағы Соколов, Сарыбай, Лисаковск, Қашар, Әйет сияқты кен орындарынан тасымалданады. Сондай-ақ орталық Қазақстандағы Қаражалдан тасымалданады. Келесі қара металлургия комбинаттарының тағы бір түрі бұл ферроқорытпа. Жалпы ферроқорытпа Қазақстанның ең басты орталықтары Ақтөбе және Ақсу қалаларында орналасқан. Ақтөбеде ферохром өндірісі бұл жердегі өнеркәсіптің орналасуының басты принципі, яғни шикізат көзіне жақын орналасуы. Екінші жаңағы Ақсу бұл ферросилиций өндірісі. Бұл жердегі өнеркәсіптің басты орналасу принципі арзан электроэнергиясына жақын орналасуы. Түсті металдар сапасы жоғары қорытпалар алу үшін қолданылады. Мысалы, атап кетсек, мыс пен қалайының қосындысынан қалайы қоласы, мыс пен мырыштың қосындысынан жез, мыс пен никельдің қосындысынан мельхиор, ал мыс пен алюминийдің қосындысынан дюралюминий алынады. Жалпы түсті металдардың сипаттамасына тоқталатын болсақ, бұлар ыстыққа берік, электроөткізгіш болып келеді,
қышқылға төзімді және тоттануға қарсы. Енді түсті металдардың ішіндегі ауыр түсті металдарға тоқталатын болсақ, бұл ауыр түсті металдардың өзіне тән екі ерекшелігі болады. Олар кеннің құрамында күкірттің болуы және екінші құрамында пайдалы құрамдастардың аз болуы. Полиметал өнеркәсібі орналасқан негізгі аймақ кенді Алтай. Бұл үш орталықтан тұрады: Зырян, Риддер және Өскемен. Өндіріс жұмыстары арзан электроқуатын беретін бұқтырма су электростанциясына жақын орналасу және қорғасын шығаруға қоса меңгеруге бейімделген. Қаратау жотасынан өндірілетін кенді өңдейтін тағы бір қорғасын комбинаты Шымкент қаласында орналасқан. Мыс өнеркәсібінің басты орталықтары шикізат көздеріне жақын орналасады. Оның ірі кен орындары атап кететін болсақ, Жезқазған, Қоңырат және Саяқ. Жалпы мысты өңдейтін орталықтары бұлар Жезқазған және Балқаш қалаларында. Енді жалпы мысты алудың тәсіліне тоқталып кетейік. Ең бірінші, жалпы кенді өндіреді. Өндіргеннен кейін оны байыту фабрикаларында байытады. Одан концентрат алынады. Алынған концентратты балқытады. Балқытылған мыстан бұл тазарту процесі жүргізіледі. Ең соңында тазартылғаннан кейін бұл дайын өнім қорытпа немесе прокат алынады. Балқыту процесі кезінде қалдықтар шығарылады. Олардан күкірт қышқылы, сирек кездесетін металдар шығарылады. Осы қалдықтар цемент зауытына күйген қалдықтары барады. Ауыр металдар металлургиясы мен бағалы металдар алтын мен күміс өнеркәсібі тығыз байланысты. Алтынның көп бөлігін Ақмола мен Шығыс Қазақстан облыстарында өндіріп, Өскемен, Нұрсұлтан және Балқаш қалаларында рафинатталады. Бір тонна алюминий балқыту үшін 15 мың киловатт-сағат, ал титанға 40 мың киловатт-сағат электр энергия жұмсалады. Сондықтан жеңіл металдар шығаратын зауыттар арзан электр энергиясы көздеріне жақын орналасады. Алюминий өнеркәсібі глинозем мен алюминий металын шығарады. Алюминий жеңіл әрі электроөткізгіштігі жоғары болғандықтан шаруашылықта кеңінен қолданылады. Оның магниттік қасиетінің болмауы авиация, электроника және кеме жасауда, ал улы болмауы тамақ өнеркәсібінде маңызды болып келеді. Көлік пен құрылыста оның коррозияға төзімділігі басты сапалық көрсеткіші болып табылады. Алюминийдің негізгі шикізаты боксит. Бокситті Торғай кен алабы береді. Шикізатты өңдеу орталығы Павлодар қаласында орналасқан. Ол екі кезеңнен тұрады. Бірінші, бокситтен глинозем алады алюминий зауытынан. Екінші, глиноземнан алюминий алады электролиз зауытынан. Енді бүгінгі сабағымызды қорытындылайтын болсақ, сіздер бүгін жалпы Қазақстанның минералды ресурстарын өңдеудің басты орталықтарын картадан көрсетіп, сипаттадыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар, сабағымызды бастайық. Экрандағы суретке назар аударыңыздар. Қазақстан Республикасы тәуелсіздікке қалай жетті? Бүгінгі біздің сабағымыз осы суретпенен тікелей байланысты. Ойланып көрейік. Сабағымыздың тақырыбы қырғыз қазақ АКСР-ның құрылуы. Яғни сіздер өткен тақырыптағы білімдеріңізді одан әрі қарай жалғастырасыздар. Бүгінгі сабақта қазақ зиялыларының қоғамдағы рөлі мен қызметін талдайсыздар.
Экрандағы бүгінгі сабағымызда қолданылатын грек сөздерге назар аударыңыздар. Автономия грек тілінен аударғанда өзін-өзін басқару деген мағынаны білдіреді. Бірінші мағынасы – мемлекеттің белгілі бір аймағындағы кең көлемді ішкі басқару. Екінші мағынасы – бірыңғай конституцияның негізінде басқарылатын мемлекеттің бөлінбейтін бөлігі. Қазақ АКСР – Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республикасы. БОАК – бүкіл одақтық атқару комитеті. РКФСР – Ресей кеңестік федеративтік социалистік республикасы. ХКК – Халық комиссарлар кеңесі. СЕЗД – партия, кеңес және басқа қоғамдық ұйымдар өкілдерінің әлеуметтік, келелі мәселелерді қарайтын, талқылайтын, шешетін жиналысы. Межелеу, мөлшерлеу, белгілі бір аумақтың көлемін белгілеу деген мағыналарды білдіреді. Қазақ АКСР-ын құруға дайындық шаралары ішкі оппозиция мен шетел интервенция біріккен күштерін жеңгеннен кейін елде бейбіт шаруашылық құрылыстарын құру жағдайлары жасалынды. Елдің жаңа даму сатысы халық шаруашылығын қайта қалпына келтіру кезеңі өтті. Азамат соғысы большевиктерге ұлттық мемлекеттілікті құру қажет екендігін, яғни санасуды анықтап көрсетті. РКФСР-дің Халық комиссарлар кеңесінің 1919 жылы 10 шілдеде Ленин қол қойған Қырғыз-Қазақ өлкесін басқару жөнінде революциялық комитет, яғни Қазревком құрылды. Қазревком мемлекеттік билікпенен басқару органдарын, яғни қызметін атқарады. Осы декретке сай қарамағына Астрахан губерниясындағы қазақтар мекендеген жерлер Орал, Торғай, Ақмола және Семей губерниясы жатады. Қазревкомның құрамына, ең алғашқы құрамына Песковский, яғни Қазревкомның төрағасы, Байтұрсынұлы, Лукашев, Жангелдин, Тұнғаншин, Мендешев, Қаратаев кірді. Кейін Айтиев, Әбдиев, Әлібеков, Арғыншиев, Сифулин, Ғаббасов, Седельников, Радус Зенкович және тағы да басқалары мүше болды. 1920 жылы 9 наурызда Қазревком Алашорда үкіметін және оның өзге де аймақтарын жою туралы бұйрық шығарды. Қазревком 1919 жылдың шілдесінен Қазақ АКСР құрылғанға дейін 1920 жылдың қазан аралығында қызмет атқарды. Қазақ АКСР-ының құрылуы 1920 жылы 26 тамызда Қырғыз-Қазақ автономиялы кеңестік социалистік республикасының құрылуы туралы декрет жарияланды. Мемлекет РКФСР-дің құрамында және астанасы Орынбор қаласы болды. Қазақ АКСР-ның құрылуы Қазақ аймағын анықтап берді. Яғни Қазақ АКСР-ның жоғарғы басқару органдары, жергілікті кеңестер, орталық атқару комитеті және халық комиссарлары болып белгіленді. Жергіліктегі әскери орындарды, әскери тәртіптерді келтіру үшін әскери комиссариат құрылды. 1920 жылдың 4-12 қазанында Орынборда Қазақ АКСР-ның алғашқы съезі өтті. 1920 жылдың 12 қазанында Қазақ кеңестік ұлттық мемлекеттіліктің құрылған күні болып аталып өтілді. Съезде өлкенің орталық атқару комитеті және халық комиссарлар комитетінің төрағасы анықталды. Орталық атқару комитетінің төрағасы болып Мендешев тағайындалса, халық комиссарлар кеңесінің төрағасы болып Радус Зенкович тағайындалды. Яғни бұл съезде Қазақ мемлекетінің негізгі қағидаларын анықтайтын конституциялық құжат Қазақ АКСР-ның еңбекшілері құқықтарының декларациясы қабылданды. Бұл декларацияда республиканың бүкіл өмірін социалистік қайта құруға бағытталған кешенді шаралар анықталды. Қазақстан еңбекшілерінің саяси құқықтарын бекітіп, азаматтарының міндеттерін айқындады. Бұл декларация Қазақ Кеңес Социалистік Республикасының алғашқы конституциясы 1937 жылға дейін, яғни құрылғанға дейін, жергілікті тұрғындардың құқықтарын қорғайтын негізгі құжат болып саналды. Қазақ АКСР-ның жерлеріне 1917 жылғы шекаралық жерлер, яғни Ақмола облысының
Ақмола, Атбасар, Көкшетау, Петропавл өздері және Омбы өзінің бір бөлігі, Семей облысының Павлодар, Семей, Өскемен, Зайсан және Қарқаралы өздері жатты. Ал Торғай облысында Қостанай, Ақтөбе, Ырғыз, Торғай өздері жатты. Ал Орал облысына Орал, Ілбішін, Темір, Гурев өздері жатты. Сондай-ақ осы республикалық аймаққа Маңғыстау өзі және Каспий маңындағы Красноводск 4-5 Адай болыстары және 1-2 Приморский жерлерінде, яғни қазақтар мекендеген жерлер жатты. Сондай-ақ АКСР аумағына Орынбор губерниясы да қарады. Енді қазақ жерлерінің қазақ АКСР-іне берілуіне тоқталатын болсақ, отаршылдық саясат кезінде қазақ жерлері әкімшілік аймақтарға бөлініп кетті. Қазақ АКСР-ның құрылуы, яғни қазақтар орналасқан жерлерді біріктіруді міндет етіп қойды. 1921 жылы Қазақстанның батысы менен солтүстігі және батыс Сібір шекаралық аймақтарында межелеу болып өтті. Түркістанның құрамындағы Жетісу облысы менен Сырдария облысын қазақ жерлеріне енгізу сонау азамат соғысы кезіндегі негізгі идеялары болатын. Енді осы аймақтағы қазақтарменен солтүстік Қазақстандағы қазақтар бірігіп бір республика құруды міндет етіп қояды. 1924 жылы Түркістан орталық атқару комитетінің Орта Азиядағы, яғни шекаралық аймақтарды межелеу туралы қаулысы қабылданады. Осы қаулының нәтижесінде қазақ АКСР-ның құрамына Ақмешіт, Қазалы, Түркістан, Шымкент және Әулие Атаның біраз бөлігін, сондай-ақ Сырдария аймағындағы Ташкент, Мырзашөл жерлері, ал Жетісу жерінен Алматы, Лепсі, Жаркент, Қапал, Талдықорған және Бішкек уезінің Шу, Георгиев, Қаранөкіш жерлері де қарады. Осы қазақ АКСР-ның құрамынан осы уақытта Орынбор губерниясы шығарылды. Қазақ жерлерін қалыптастыруда Бөкейханов, Рысқұлов, Қожанов, Ермеков және тағда басқа зиялылардың еңбектері өте көп болды. Қазақ АКСР халықының ұлттық құрамына келсек, 1923 жылғы санақ бойынша қала халқының саны 446.323 болып, яғни ол жердегі халықтардың құрамы мынадай етіп жіктелді. Оның ішінде орыстар 69%, татарлар 14%, қазақтар 8.8%, украиндар 4.3%, белорустар 1%, еврейлер 0.8%, немістер 0.5%, поляктар 0.4%, мордвалар 0.2%, батыс европалықтар менен Орта Азия халық өкілдері 0.3% болды. Ал басқа халықтар, яғни басқа тұрғындар 0.4% болды. Яғни осы уақытта қалада 12 ұлт өкілдері болды. Олардың ішіндегі халқының саны бойынша ең көбі өздеріңіз көріп тұрғандай орыстар болды. Онан соң татарлар, қазақтар 3-ші орында болды. Әрі қарай украиндар, белорустар, еврейлер, немістер, поляктар және мордвалар жатты. Батыс европалық ұлт өкілдеріне поляктар менен немістерден басқа латыштар, литвалықтар, мадиярлар және эстондықтар жатты. Ал Орта Азиялық ұлт өкілдеріне бұхарлықтарды жатқызуға болады. 1926 жылғы санақ бойынша Қазақстан жерінде, яғни халқының саны бойынша жартысынан көбі қазақ халқы болды, яғни 61.3%-ді құрады. Оқушылар, экрандағы қазақ АКСР-ның құрылуы туралы құжаттарға назар аударыңыздар. Кеңестердің бүкіл қазақтық 5-ші съезінің қазақ халқының тарихи дұрыс атауын қалпына келтіру туралы қаулысы 1925 жылғы 18 сәуірде. Қырғыз халқының тарихи дұрыс атын қалпына келтіру үшін кеңестердің 5-ші съезі қаулы етеді. Қырғыздар алдағы уақытта қазақтар деп аталсын. Енді келесі құжат назар аударыңыздар.
бүкіл одақтық орталық атқару комитетінің қырғыз АКСР-ның атын қазақ АКСР-ы және Ақмешіттің атын Қызылорда деп өзгерту қаулысы 1925 жылғы 15 маусымда қырғыз АКСР-ы кеңестерінің 5-ші сезінде білдірілген қырғыз АКСР-ы еңбекшілерінің еркіне сәйкес бүкіл одақтық орталық атқару комитетінің төралқасы қаулы етеді. Бірінші, қырғыз АКСР-ының аты қазақ АКСР-ы деп өзгертілсін. Екінші, қырғыз АКСР-ы үкіметі орналасқан жер Ақмешіт қаласының аты Қызылорда қаласы деп өзгертілсін. Енді қазақ АКСР-ы мен тәуелсіз Қазақстанның жер аумағы, басқару жүйесі, негізгі заңы, идеологиясы мен ұстанымын салыстыра отырып сипаттайық. Қазақ АКСР-ның жер аумағы 1920 жылғы дерек бойынша 1 871 239 шаршы верст. Оның ішінде Қазақстан аумағы 2,7 миллион шаршы шақырым. Халқының саны 5 230 000 адам. Негізгі заңы сол кездегі Қазақ АКСР-ның еңбекшілердің құқықтарын қорғау туралы декларациясы. Идеологиясы менен ұстанымына келсек, олар, яғни қазақтар мекендеген жерлерді біріктіру және өзге аймақтарда ұлттық мемлекеттілікті құру туралы идеясы менен санасу қажеттігі. Келесі тәуелсіз Қазақстанға келетін болсақ, бұл жерде өздеріңіз көріп тұрғандай алаш зиялыларына арман болған тәуелсіз мемлекет. Қазақстан Республикасының жер аумағы 2724,9 шаршы шақырымды құрайды. Негізгі басқару жүйесі президенттік, заңы Қазақстан Республикасының конституциясы, ұстанымы дамыған елдердің қатарында болу. Енді бүгінгі өткен сабағымызды қорытындылай айтсақ, қазақ халқының аумақтық бірігуі мемлекеттілікті нығайтып, республиканың экономикалық және мәдени дамуына ықпал етті. Қазақ АКСР-ның құрылуы халқымыздың тарихындағы аса маңызды оқиға саналады. Жер аумағын қалыптастыруда қазақ зиялыларының еңбегі жоғары болды. Енді бүгінгі өткен сабақтағы білімдеріңізді тексеру мақсатында тапсырмалар бөліміне көшейік. Бірінші тапсырма. Қазақ АКСР-ын құрудағы зиялылар рөлі менен қызметін сипаттаңыз. Сіздерді дұрыс жауабын жазды деп сенемін. Қазақ жерлерін біртұтас кеңес мемлекетіне біріктіру аяқталды. Халқының экономикалық және мәдени дамуында қазақ зиялыларының орны жоғары болды. Зиялылар мемлекетті қалыптастыру жолында өз өмірлерін құрбан етті. Екінші тапсырма. Қазақ АКСР құрылуының тарихи маңызы неде? Сіздерді дұрыс жауабын жазды деп сенемін. Қазақ АКСР-ы құрылуының тарихи маңызы отаршылдық саясаттың зардаптарын жою. Қазақтар мекендеген жерлерді біріктіру, халықты біріктіріп, мемлекеттілікті нығайту. Оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта қазақ зиялыларының қоғамдағы рөлі мен қызметін талдадыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында кездескенше.